14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, Жамбыл арнасының эфирінде сараптайым. Студияда Шерхан Мұратбекұлы. Осы аптадағы ең өзекті деген ақпараттарымызды сіздерге дайындадық. Сәлден соң таныстыратын боламын. Жамбыл облысының әкімінің лауазымдық қызметіне тура бір жыл толды. 2022 жылдың 7 сәуірінде президенттің жарлығымен мәслихат депутаттарының келісімімен Нұржан Молдиярұлы келі әулетаның тізгінін қолға алған болатын. Мемлекет басшысы аймақтың жағдайын бес саусағындай білетін тұлғаға сенім артты, бөлгені көркейту мұратын жүктеді. Жаңа Қазақстанды құру стратегиясын іске асыру аясындағы міндеттерді белгілеп, халықтың әлеуметтік экономикалық мәселелерін жедел шешуге күш салуды тапсырды. Бір жылдық белесте біздің аймақта қандай ілкімді істер атқарылды? Даму көрсеткіші қандай? жылдың 7 сәуірі Жамбыл облысына жаңа әкім тағайындалды. Ендігі жерде киелі аймақты көркейту мұраты Нұржан Нұржігітовке жүктелді. Үкімет басшысы жаңа Қазақстанды құру стратегиясын іске асыру аясындағы міндеттерді белгілеп, халықтың әлеуметтік, экономикалық мәселелерін жедел шешуге күш салуды тапсырды. Тарихы терең өлкенің тізгінін қолға алған Нұржан Молдиярұлы әулеталықтардың әлеуетін көтеруге, сан саланың жұмысын, тұрғындардың тұрмысын тіктеуге сөз берді. Қазақстан Республикасының халқы мен президент алдында өз отанымды өркендетуге, ісіне барлық күш-жігерім мен білімді жұмсауға, мемлекеттің конституция мен заңдарын қатаң сақтауға, Қазақстан халқына адал қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Президенттің жарлығымен мәслихат депутаттарының келісімімен Жамбыл облысының әкімі болып тағайындалған Нұржан Нұржігітовтің лауазымдық қызметіне бүгін тура бір жыл. Бір жылдың бедерінде өңірдегі орын алған оң істер қандай? Аймақтың даму көрсеткіштеріне көңіл тола ма? Нәтиже нендей? Сынаптай сырғыған уақытқа сәл шегініс жасап, бір жылдық белеске көз жүгіртсек. Әлеуметтің әлеуетінің артуы үшін атқарушы билік аттан түспеуі тиіс. Бірнеше жыл қатарынан Жамбыл облысының әлеуметтік экономикалық даму көрсеткішінде оң динамика қалыптасты. Біздің аймақ республикада алдыңғы бестіктің қатарынан көрінді. Тынымсыз тірлік, бірлескен жұмыс толастамауы міндет. Мемлекет басшысы ақордада Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітовті қабылдады. Президент бағаны бақылауда ұстау, халықтың табысын арттыру, инвестиция тарту және мемлекеттік бағдарламаларды тиімді жүзеге асыру жұмыстарын жандандыру сынды маңызды міндеттерді жүктеді. Жалпы жыл 12 айда жамбылдықтардың жағдайын жақсарту бағытында бірлігі мен тірлігі жарасқан киелі әулет өңірінде көптеген шаруалар атқарылды. Аймақтың ақ үйінде түрлі келіссөздер жасалды. Әкімнің бір жылдық қызметі саяси реформаларға тұспа-тұс келді. Жалпы халықтық референдум өтті. Президент сайлауы болды. Мәслихаттар сайлауы өтті. Саяси науқанды жамбылдықтар жақсы көрсеткішпен аяқтады. Бұқараның белсенділігі жоғары. Республикада алдыңға лектен көріндік. Ел тағдырына енжар қарамайтындығын облыс халқы тағы бір дәлелдеп берді. Президент айтқан басты міндеттің бірі халықтың табысын арттыру. Бұл меже біздің өңірде табысты жүзеге асырылуда. Ауыл аманаты жобасы өз жалғасын тауып, бұл мақсатқа бөлінетін қаржы көлемі көбейді. Үкіметте қолдау тауып, Жамбылда жалғасқан игі жоба еліміздің өзге аймақтарында қолданысқа енгізіле бастады. Жамбыл облысы тұрғындарының тұрмыстық табысын арттыру жөніндегі жобаның бірінші кезеңіне қосымша 2282 жеке кәсіпкерлік субъектілер ашылды. Бұл мақсатта жалпы 9,2 миллиард теңге игерілді. Атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны 65%-ға кеміп отыр. Жобаға қатысушылардың орташа айлық табысы 42 мың теңгеден 73 мың теңгеге артты. Жалпы 2025 жылға дейін облыстағы барлық ауылдық округ жобаға енеттеп көзделуде.
Жобаның табысты жүзеге асырылуы облыс әкімінің басты назарында. Ауыл аманатының ахуалын президент көзбен көрді, бағасын берді. Жалпы бұл жоба ойнағыдай орындалып жатыр. Ал шаруашылығына бұл салаға біз үлкен мән беріп отырмыз. Бірінші жарлық бұл сайлаудан кейін ал шаруашылығына байланысты болған. Келесі үш жылда біз 1 триллион теңге беретін болдық. Бірақ жалпы біз сіздерді міндетті қолдаймыз. Инвестиция ел игілігі. Президент тапсырған межелі міндеттің бірі өңірлердің әлеуетін тиімді пайдалана отырып инвесторларды тарту. Аталған міндетте облыс әкімінің басты назарында. Апта сайын арнайы штаб отырысы тұрақты түрде өткізіліп, Жамбыл жеріне қаржы салуға мүдделілер саны артып келеді. Елдің бірлігі мен ынтымағын көздейтін қазақтың асар дәстүрі қайта жаңғырып, асар жобасы аймақта сәтімен жүзеге асырылып келеді. Игі бастаманың арқасында баспаналы болған ағайынның саны артып отыр. Өзгені өзекке теппей, бауырға басып, барымызбен бөліскен халықпыз. Осынау қасиетіміз бабадан балаға жеткен мәңгілік мұраға дайналды. Игіліктің игі жалғасы ретінде Жамбыл жерінде бастау алған мейірім жобасы өз жалғасын табуда. Ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларда қанатының астына алған қалталы азаматтар облыс әкімінің ықпалы бүгінде балалар үйінде тәрбиеленіп жатқан жасөспірімдерге әлеуметтік қолдау көрсетіп, банктердің ашылған есепшоттарына қаржы аударуда. Бұл азаматтар балалардың қанаты қатайып, үлкен өмірге қосылғанша есепшоттарына қаржы құйып, өзге де мәселелер бойынша қамқорлық жасайды. Бүгінгі күні мейірім жобасы аясында 1331 баланың отбасы банкінде ашылған шоттарында бекітілген мемлекеттік мекемелер мен ірі кәсіпорындар 1 миллион 500 мың теңгеден астам қаржы аударылған. Жиналған қаржыны бала кәмелет жасына толғаннан кейін ғана алып өмірлік қажеттілігіне жұмсайды. Біздің өңірдегі тағы бір ерекше атап өтерлік жобаның бірі әулиеата жастары. Жастарды қолдау, қамқорлық таныту жергілікті жерде жүйелі жүргізіліп келеді. Дәл осы мақсатта облыста мемлекеттік жастар саясатын іске асырудың өңірлік бағдарламасы ретінде қабылданған жобаның тиісті деңгейде орындалуы аймақ басшысының басты назарында. Бағдарлама шеңберінде әулиеата үміті облыс әкімінің жастарға арналған сыйақысы жыл сайын тағайындалады. 2021-2025 жылдарға арналған бағдарлама бойынша 619 өтінім қабылданып, 67 қатысушыға отбасы банкіне жолдама берілді. Бүгінгі күні 37 қатысушының өтінімі мақұлданып, баспаналы болды. Бір жылда бірқатар кадрлық ауыс-түйістерде орын алды. Облыс әкімі билік басына жалынды жастардың білікті маманның келуін басшылық қалды. Бастама шеңберінде Жамбыл облысы әкімінің үш орынбасары, Жамбыл облысы әкімі аппаратының жаңа басшысы, Алты ауданының әкімдері мен Тараз қаласының басшысы тағайындалды. Сондай-ақ 11 басқарманың басшысы ауысты. Халықтың әл-ауқатын арттыруды көздейтін мемлекеттік бағдарламалардың өз деңгейінде орындалуын қадағалау басым бағыттың бірі. Бір жылдың ішінде өңірде таза ауыз сумен, көгілдір отынмен қамту жұмыстары қарқынды жүргізілді. Жалпы облыс бойынша биыл 22 елді мекенге көгілдір отынды жеткізу көзделуде. Жамбыл облысында ауыл ел бесігі жобасы бойынша 246 жоба іске асады. Білім саласына бой көтерген 15 нысан өткен жылдың еншісінде болса, биыл да бұл салада бірнеше мектеп ашылып отыр. Спорт саласында 4 нысан, мәдениет саласында 1 нысан былтыр пайдалануға берілді. 2022 жылы 68 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп, оның 34-і берілген. Аталған жобалар нұрлы жер, өңірлерді дамыту, ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламалары аясында жүзеге асырылуда. Әр мереке сайын аймақта әлеуметтік нысандарды ел игілігіне беру игі дәстүрге айналған. Бір жылдың ішінде облыс әкімі ашқан бірталай нысандар бүгінде өз жұмысын жемісті жалғастырып отыр. Жамбылдықтарды жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тарту, қоғамдық тұрақтылықты сақтау, ауыл шаруашылығын дамыту, кәсіпкерліктің көкжиегін кеңейту сынды мәселелер атқарушы биліктің басты назарындағы дүниелер. Аталған мәселелерді шешу бағытында облыс әкімінің бастамасымен келелі кездесулер, алқалы жиындар, беделді басқосулар өз нәтижесін беруде. 10 мың тұрғынға 100 мың жұмыс орнын құру жоспарына сәйкес былтырғы 11 айдың қорытындысымен жоспар 2 есеге асыра орындалып, 12-де 5 мың жаңа жұмыс орны ашылды. 68-де 8 мың адам жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тартылды. Оның ішінде 27-де 2 мыңы жастар.
Жергілікті маңызы бар автожолдар әсіресе ауыл ішілік жолдарды жөндеуге ерекше назар аударылды. Бұл мақсатқа биыл республикалық және жергілікті бюджет есебінен 16,2 миллиард теңге бөлінді. Барлығы 252 жол жөндеу жобалары іске асырылды. Жылдың қорытындысымен жақсы және қанағаттандырарлық жағдайдағы жергілікті маңызы бар автожолдардың үлесі 97% құрады. Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов бейбіт күннің батырларын еске алып, ерлікпен қаза тапқан батырлардың отбасына мереке сайын арнайы ат басын бұрып, құттықтауды ұмытпайды. Бейбіт елдің тыныштығы үшін өз бастарын құрбан етіп, батыр атанған тұлғалардың қалыптасуына айрықша әсер еткен отбасын әрдайым ұрпаққа үлгі етеді. Қойнауы тарихта мәдениет пен өнерге тұнған әулеті өңірі қашанда алаш баласына киелі мекен. Талай алыптар мен ақындар, сарабдал саясаткерлер мен өнер адамдары өмірге келген өлкеде түрлі мәдени шаралардың жиі өткізілуі заңдылық. Өткен жыл осындай айтулы даталар мен атап өтерлік оқиғаларға толы болды. Тараз төрінде өткен осындай ауқымды шараларға танымал тұлғалар келді, өз бағасын берді. Мұндай басқосулар мен келелі кездесулерден аймақ басшысының шет қалмасаны, ел ағаларына лайықты құрмет көрсетіп, алғысына бөлену азаматтық ардың ісі болса керек. Мемлекет басшысының әкімдердің халықпен кездесулерін өткізу туралы жарлығына сәйкес, ел жұртпен жиі кездесу аймақ басшысы Нұржан Нұржігітовтің жұмыс жоспарының негізгі бөлігі. Ауылдықтарды алаңдатқан мәселелерге құлақ тұрып, маңыздылығына қарай айрықша назар аударып, шешу жолдарын әкім қараларымен бірге қарастыру басты міндет. Әрбір отбасының тұрақты табысты болуын қамтамасыз етуіміз керек деген міндетті басшылық алған атқарушы билік ауыл тұрғындарының пікірі мен ұсыныстарын тыңдай отырып, олардың көтерген сұрақтарын қарап, талдап, оның шешімін табу үшін жұмыс істеуде. Өткен жылы облыстағы әр деңгейдегі әкімдердің халықпен 1226 кездесу өтіп, 4000-нан аса сұрақ қойылып, ұсыныс айтылған. Оның басым бөлігінде басқосулар барысында жауап берілсе, 20% сұрақ бақылауға алынған. Ал ағымдағы жыл басынан бері осындай 230 кездесу ұйымдастырылған. Өңірде қоғамдық саяси жағдай тұрақты. Мемлекет басшысының жолдауынан туындайтын тапсырмаларды тыңғылықты іске асыруға атқарушы билік бейіл. Ең негізгі мақсат өңірдің экономикалық потенциалын пайдалана отырып, әлеуметтің әлеуетін көтеруге күш салу. Облыс орталығының аумағы жылдан жылға ұлғайып келеді. Тараз қаласының көлемін үлкейту мақсатында жақын елді мекендерді қала аумағына қосу жұмыстары жүргізілуде. Мәселен, нөмір 11-ші аумақтық округке қарасты елді мекендер бірнеше уақыт бұрын Жамбыл ауданына қарайтын еді. Дей тұрғанмен ауылдар қала статусына ие болғанын, ондағы тұрғындарға қолайлы жағдай қаншалықты жасалып жатыр? Аталған аумақтық округтегі жұртшылық инфрақұрылым жүйесіндегі олқылықтар жөнінде жиі шағымданып жүр. Бұдан бөлек елді мекендерде дәрігерлік амбулатория, мектеп салу, сапалы жол төсеу мәселесі тағы бар. Аталған жұмыстарды атқарушы билік өкілдері қаша атқарады? Бұл сауалға облыс әкімінің өзі жауап беріп, тұрғындармен жеке тілдесті. Аймақта 492 жалпы білім беретін мектеп бар. Онда мыңдаған балалар білім алады. Жамбылдық оқушылардың білім сапасы қандай? Апатты жағдайдағы мектептердің саны қанша? Биылғы оқу жылында аймақта қанша мектеп пайдалануға беріледі? Облыс әкімдігінде өткен кезекті мәжілісте осы және өзге де мәселелер қаралды. Облыс басшысы білім саласындағы тағы қандай жұмыстарды сынға алды? Ары қарай тілші баяндайды. Тараз қаласының 11-ші аумақтық округіне бір емес бірнеше елді мекен кіреді. Мұндағы шағын аудандарда мәселе шаш етектен. Бүгінгі кездесудің де мақсаты сол. Бұқара базынасын тыңдап, мәселені мақұлмен емес, ақылмен шешу. Билік пен халықтың ой тоғысқан жиында ең алдымен Тараз қаласы әкімінің міндетін атқарушы Қайрат Исмаил баяндама жасап, ахуалды баяндады. Саны өсіп келе жатқан халыққа тұрақты жұмыс орны болуы, күнделікті қаланың ортасына ағыла бермеу үшін осы маңайдан Шаңырақ алқабымен жиделі елді мекендерінің ортасынан 28 гектар болатын жерге тамақ өнеркәсібі және шағын өңдеу өнеркәсібі бағытында технопарк ашу үшін жерді белгілеп отырмыз. Енді өзіңіз қолдап отырсыз. Бұл бағыттағы жұмыстарды қазір кезде СПК-мен және индустриалды аймақ басқарушы компаниясымен және Атамекен ұлттық палатасымен бірлесе жұмыс жасалудамыз.
Эрменгарай тұрғындарын талап тілегін ескеру келген әкімге жұртшылық жеке сұрақ қойып мәселелерге тоқталды. Былтыр қала әкімі тұрғыш үлген келіп бізге автобус мәселесін жұлу қарады шешіп береміз деп ол бір қозғалмай тұрған мәселе болып тұр. Тағы да бізде осы алқаптарға 5 маршрут жоспарлануда. Көлтоған, Құмшағал осы бағытта да жүретін болады. Бұл аумақтық округтің 65% көгілдір отынмен қамтылған. Бұл жұмыстар әрмен қарай жалғасын таба береді дейді жауаптылар. Биыл қалалық бюджеттен 2 миллиард теңге бөлініп, дәл осы сынды Шалғай шағын аудандардағы қоғамдық көлік мәселесін шешу жоспарланып отыр екен. Бұдан бөлек 12 денсаулық сақтау нысандарына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмекші. Біз жылда кем дегенде 10 жаңа мектеп соғымыз керек. Сол балаларды орындармен қамтамасыз ету үшін. Соңғы 2 жыл, биылғы жылы бізде Жамбыл облысында 20-22 мектептің құрылысы жүреді. Соның 12-13 мектеп біз жылда бір жылдың ішінде іске қосамыз. Мұнымен қоса аймақ басшысы ауламанат жобасы бойынша дәл осы округке қатысты Көлтоған, Құмшағалы, Шөлдала, Шаңырақ, Жиделі, Қызылабат елді мекендерін 2,5% несиемен қамту үшін тиісті жұмыстар жүргізіліп жатқанын атап өтті. Аталмыш округте 3 бірдей білім ошағы бой көтеріп, пайдалануға беру жоспарда бар. Бүгінгі мәжілістің күн тәртібінде 11 мәселе қаралды. Дей тұрғанмен оның ішіндегі ең ауқымдысы білім саласына қатысты. Ең алдымен аймақтың бас ұстазы баяндама жасады. Оның айтуынша мектеп оқушыларының білім сапасын арттыру заманауи модификацияланған кабинеттермен қамту маңызды рөл атқарады. Білімді ұлт сапалы білім беру ұлттық жобасын жүзеге асыру мақсатында жүйелі жұмыстар атқарылуда. Ұлттық жобада 4 бағыт, 5 негізгі міндет, 15 нәтижелі көрсеткіштер айқындалған. Оның ішінде білім басқармасына қатысты 4 негізгі міндет, 12 нәтижелі көрсеткіш. Бүгінгі күні басқарма тарапынан белгіленген 11 көрсеткіш толығымен орындалды. Бір көрсеткіштің орындалу мерзімі 25 жылға белгіленген. Мейірхан Азатұлының сөзінше облыста 59 мыңнан астам баланы қамтитын 573 мектепке дейінгі ұйым бар. Оның 343-і мемлекеттік болса, 230-ы жекеменшік болып табылады. Өткен жылы 20 жекеменшік балабақша салынып, 2270 орын іске қосылған екен. Балаларды мектепке дейін тәрбиемен қамту көрсеткіші бойынша өткен жыл жобада белгіленген жоспар орындалды. 2023 жылы бекітілген қадамдық жоспарға сәйкес 1937 орындық 17 жекеменшік балабақшасы жоспарланып отыр. Жыл соңына дейін көрсеткіш 94.2% орындалады деп күтілуде. Көпшілікті көрсеткіштермен таныстырған сала маманы өзекті мәселелерге де тоқталды. Мысалы, мектептердің тапшылығы, апатты білім ошақтарының санын азайту, оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, арнаулы кабинеттермен жасақтауға қаржы бөлу сынды жұмыстар бар. 2022 жылы 18 мектеп және 2 мектептің қосымша құрылысына 7 миллиард теңге қаржы қарастырылған, ал 9 мектепті пайдалануға берген. 2023 жылы облыс бойынша 71 мектепті жаңғырту жоспарлануда. Сонда орта есеппен есептесек, бізде кейбір мектептерде сол мұғалім шебер жоқ. Біз қалай білім деңгейін көтереміз? Біз өзіміз бірінші педагогтардың кәсіби деңгейін көтереміз керек. Білім алған қаражатқа келетін болсақ та, облыстық бюджеттің 60% осы білім саласына бөлінеді. Барлықтарымыздың жауапкершілігіміз бар. Бірінші әрине ата-ана ретінде, екінші мемлекеттік қызметші ретінде. Мемлекеттік басшы айтып жүр, үнемі анау сапалы адами капиталды қалыптастыру бағытында. Ұлттық жобаның басты мақсаты сапалы білім беру арқылы саналы ұрпақ тәрбиелеу, себебі білімді ұрпақ ұлт болашағы. Ал бұл саланың мәселесі атқамінерлер назарында болғаны көңіл қуантады. Облыс әкімі Нұржан Нұржігітовтің Тұрар Рысқұлов аудандағы жұмыс сапары Абай ауылдық округінен басталды. 2000-нан аса халқы бар елді мекенде негізгі кәсіп көзі егін мен мал шаруашылығы. Ауылда айтарлықтай мәселе жоқ. Бүгінгі күнге дейін мұнда халықтың тұрмыстық табысын арттыру жобасы аясында 110 адам несиеге қол жеткізіп, өз кәсібін ашуға мүмкіндік алған. Тек ауылда ағын су мәселесі өзекті болып отыр. Ауыл ақсақалы облыс әкімінің бұл мәселеге ерекше назар аударуын өтініп, өз бақылауына алуын сұрады. Қарақат өзені бойынша енді ол да біздің Жамбыл облысында 2019 жылдан бастап іске асырылады. Үлкен екі жоба. Бірінші жоба ол мына Европа даму банкі арқылы Жамбыл облысы 30 миллиард теңге несие алып, біз қазір 300-ға жоқ каналдарға 664 шақырым ирригациялық жүйеге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз.
Бұдан кейін Луговой ауылына атпасын бұрған аймақ басшысы жергілікті тұрғындармен ашық пікір алмасты. Белгілі болғандай ауыл халқы ескі теміржол бекетінің тауқыметін тартып отырғандықтарын жеткізді. Олардың айтуынша Түркісіп бекетінде жарықтың болмауы әрі абаттандыру жұмыстарының жүргізілмеуі жұртшылықтың жанына батуда. Сонымен қатар басқосу барысында ауыл ішілік жолдардың сапалы жөнделуі және жедел жәрдем көлігінің санын арттыру мәселелері де талқыға түсті. Абаттандыруға байланысты бұл енді облыстық бюджетте болған қаражат бөлінбейді. Егер ауылға байланысты болса, ол тек қана аудан. Бірінші әрине ауылдың өзінің 4-ші деңгейдегі бюджеті бар. 147 миллионды көп қаражат ол көтере алмайды, біз ашық айтуымыз керек. Қалған енді аудан жәрдем беру керек. Ары қарай облыс әкімі ауыл аманаты жобасы бойынша 2,5% несие алып, еңсесін тіктеп тындырымда тірлік атқарып жатқан шаруалармен жекелей жүздесті. Бұдан кейін облыс әкімі Құлан ауылындағы Шоқан Уәлиханов атындағы мектепке бас сұғып, ұстаздар ұжымымен кездесті. Сондай ақ Нұржан Нұржігітов мектеп ауласында тал отырғызу рәсіміне қатысты. Нұржан Нұржігітов Тұрар Рысқұлов ауданында таяуда ғана бой көтерген көпқабатты тұрғын үйдің кілтін тұрғын үй кезегінде тұрған бірнеше отбасыға табыстады. Айта кетейік, Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде бой көтерген Арай тұрғын алқабындағы көпқабатты тұрғын үй 80 отбасыға шақталған. Аймақ басшысы іссапар соңында аудандағы өрнек ауылдық округіне қарасты Ерна шаруа қожалығының меншігіндегі егістік алқабында болып, көктемгі дала жұмыстарының барысымен танысты. Қазіргі таңда дақылдарды отырғызу жұмыстары басталып кеткен. Дәурен Доғдырбай, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат. Таразда күйші домбырашы Боранқұл Көшмағанбетұлының шығармалары жинақталған кең жайлау атты кітаптың тұсауы кесілді. Күйшінің 100 жылдығына арналған шарада ұрпақтары төбе көрсетті. Ашылғанына 5 жыл енді толса да 200 тарта тәлімгерді өнерге үйретіп отырған Арт Викасо студиясы студенттердің көрмесі өтуде. Көрмеге барлығы 8 бен 30 жас аралығындағы 85 суретші өз туындыларын ұсынып, 300-ден астам картина облыстық көркем сурет галереясынан орын тапты. Боранқұл Қожамағамет ол атамыздың 100 жылдығына орай Боранқұл толғауы деген сағызда кеш өткізіп отырмыз. Енді бұл кештің мақсаты өзіміздің жергілікті күйші композитор Боранқұл атамыздың күйлері кеңінен насихатталса дейміз. Ана жүрегі Ақкесене, Арнау боздақтар, Жансыры кербез ақ отағыды басқа көптеген күйлердің авторы Боранқұл Көшмағанбетұлына арналған танымдық кеште күйшінің ұрпақтары да төбе көрсетті. Шара ұйымдастырушылары кітапты құрастырушыға ерекше алғысын білдіріп, толағай табыстар тіледі. Боранқұл атамыздың кең жайлау деген күйі осы республикамызға танымал. Білмейтін домбырасы жоқ, білмейтін күйші жоқ. Сол себептен осы кең жайлау деп қойдық. Өз қаражат есебінен туындылардың басын біріктіріп, оны жаңа заманауи үлгіде қарастыру авторға оңай болмаған көрінеді. Осында жүйелі жұмыстар атқарып, жауапкершілікпен ұйымдастырылған іс-шараға кеш қонақтары ыстық ықыластарын білдірді. Енді бұл Боранқұл ағамыздың шығармашылығы көп уақыт зерттелмей жатып қалды. Нұрланның осы жинағы арқылы көп дүниеге жол ашып отыр деп айтуға болады. Жинақты зерттеу арқылы, осы кітап шығару арқылы Боранқұл ағамыздың нақтылы туған жылы, нақтылы қай жерде туды, осының бәрі анықталып отыр. Үлкен енді бұл қазақтың күй өнеріне қосылған үлкен сүбелі деп бағалап отыр. Бастысы болашақ ұрпақ тарихымызбен, мәдениетімізді, өнерімізбен, дәстүрімізді білу үшін кешегі тұлғалардың еткен еңбектерін таныту қажет. Мұндағы шығармалардың барлығы табиғат ананың көктемгі жай күйін көзге айнытпай көрсетіп, қыстың наурызға бет алған маусымның ауысу сәтін көрерменге картинка арқылы жеткізді. Шараға қатысқан қылғалам шеберлерінің үздіктеріне ұйымдастырушылар арнайы сертификаттар табыс етіп, үлкен республикалық байқауларда бақ сынауға мүмкіндік сыйлады. Мы участвуем в проекте финансирования детских кружков и секций «Артспорт». Біздің көрмеміз мемлекеттік қаржыландыру жобасы көркем спорт түрлері бойынша есеп беру шарасы болып табылады. Бұл көрмеде студенттеріміздің соңғы 6 айдағы туындылары ұсынылды. Ал үздік деп танылған картиналар көркем сурет галереясында сәуір айының 16-сына дейін тұрақты орын табатын болады. Яғни кез келген қала тұрғыны осында келіп көрмені тамашалауға мүмкіндік бар. Бүгін Арт Викасо бейне өнер студиясының 30 пилатты есеп беру шығармашылық кеші болып жатыр. Мұнда
жас пен 30 жас аралығындағы 85 жұмыс көрмеге қойылған. Әртүрлі жанрда живопись, графика, скульптура. Бізде жыл сайын Арт-Пикассо бейнелер өнер студиясы өзінің шығармашылық кешін өткізіп тұрады. Көрілмен көз айымына айналған жас қылғалам шеберлерінің көрмесі дәстүрлі түрде жалғасын таппақ. Байқаудың мақсаты қазақтың халық педагогикасы негізінде халық дәстүріміз бен төлөнерімізді насихаттай отырып қазақ қыздарына тән мінез құлықты бойына сіңірген үкіл аруды қалыптастыру дейді ұйымдастырушылар. Институтымыз және Жамбыл облыстық іскер әйелдер қауымдастығымен бірлесе отырып, үлкен жобаның аясында облыстық үкілі ару байқауын өткізіп отырмыз. Инабаттылықты, әдемілікті, әсемдікті, өнер мен білімді бойына жинаған қыз біздің арманымызда қыз. Осы мақсатта біз жоғары және орта кәсіптік оқу орындарының студенттерінің арасында үкілі ару байқауын өткізуді мақсат тұтып, осы байқауымызды бүгін өткізіп отырмыз. Сайысқа 15 пен 23 жас аралығындағы парасатты, көрікті, сымбатты, бойы 165 сантиметр және одан жоғары болатын жоғары және орта кәсіптік оқу орындарының студент 14 аруға қатысты. Арулар 5 кезең бойынша өнер көрсетіп, бақ сынасты. Сахна алдындағы қобалжу, қорқыныш, толқуға қарамай, ауқымды байқауға қатысып, қуанышын жеткізген Әсел Жәкіш. Нұрыншысы Тараздың ағаспаны, сын байқауда данылар бағасқаны. Жастайынан өнермен әнге жақын үкілеген ол қызыңен таластағы. Бізде қазір жарыс өткізіп жатыр, үкілі ару. Біз оған қатысқаныма өте қуаныштымын, болып жатқанына да қуаныштымын. Мен бұл сайыс арқылы өзімді жаңа қырынан тани білдім, жаңа қырынан аша білдім. Өзімнің өнерлі екеніме өз көзімді жеткізіп жатырмын. Бұл бізге берілген мүмкіндік деп ойлаймын. Осы мүмкіндік арқылы біз талай жетістіктерге жетеміз деген үміттеміз. Байқау қорытындысы бойынша Сәден Нұрсұлу Мұхаммед Қайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің бірінші курс студенті бас жүлде бұйырып 100 000 теңге табысталды. Бірінші, екінші, үшінші орын жеңімпаздарына да арнайы марапаттау қағаздары және қомақты қаржылай сыйлықтар берілді. Жалпы жүлде қоры 600 000 теңге қаржы бөлінген. Республика бойынша өтіп жатқан байқауға еліміздің әр өңірінен 15 топ қатысты. 6 кезеңнен құрылған сайыс ерекше форматта өтті. Дені саулық ұзақ болса ғұмыры, бақ емес пе адамзатқа болылы, барлық дене мүшесінің арқауы мыңмен бірге байланысқан жылыны. Науқастарға көмек беріп сандаған, босамайтын күнде ауыр шаруадан, мейірімге толы жандар мейірге, бар өмірін халық үшін арнаған. Жарыс барысында әр өңірден келген медицина колледждерінің командалары берілген тапсырмаларды ерекше ықыласпен орындады. Талап пен тәртіпті берік ұстанған сайыскерлер арнайы макет құрастырып, оның таныстырылымын ерекше форматта ұсынды. Дүниеге келуден басталатын болса, біздің дамуымыз, ал біздің жетістікке жету дамуымыз осы сайыстан басталмақ. Сол үшін де қатысып отырмыз. Жалпы жеңу немесе жеңіліс бізді қатты әсер етпейді, себебі өмір қиындықтарына қарағанда бұл сайыстың жеңіл немесе жеңілсіздік те емес. Байқау өте қызықты және де осы 15 топ аралығында өзіңнің біліміңді, сайысыңды жеткізе білу, көрсете білу бізге өте бір тәжірибе, нәтиже ретінде болып жатыр. Сайыс өзін өзі таныстыру, жасанды интеллект, астеология бөлімі, пазл ойыны және ойлан тап пен кім тапқыр сияқты бөлімдерге бөлінген. Қатысушылар жарысқа үлкен дайындықпен келген. Адам денсаулығына және өміріне жауапкершілік алу өте үлкен міндет болып табылады. Біздің қатысушыларымыздың еңбекке деген қабілеттерінің қасиет деңгейлерін бағалау, одан кейін адамның ішкі ағзаларына саяхаттау және ішкі ағза менен адамның тұрғы негізгі фундамент дейді мынау тірек қимыл аппараттарын толығымен танысу, одан кейін олардың негізгі білімдерін бақылау сияқты 6 кезеңнен өтіп, кезең соңында жеңімпаз анықталатын болады. Сонымен бағымен баба келіскен шымкенттік Атлас командасы гран-приді жеңіп алды. Бірінші орын Талдықорған, екінші орын Алматы, үшінші орын Атырау, Алматы, Түркістан жоғары медицина колледждерінің командаларына бұйырды. Барлық жеңімпаздарға кәделі сыйлық берілді. Ырсала Дәуренбек, Ермек Кеншімбек, Сараптайым.
Құрметті көрермен, сараптайымның осы аптадағы дайындаған шығарылымдағы материалдармен таныс болдыңыздар. Келесі сенбінің кешінде жолыққанша, ел аман, жұрт тыныш болсын ағай. Информационная продукция для детей, достигших 14 лет. Здравствуйте, в эфире телеканал «Жамбыл», программа «Сараптайм», в студии Валихан Талгатов. Аким Жамбулской области встретился с директором консалтинговой компании Urban Living Рикардо Марини. Он считает, что строительство архитектурных объектов и недвижимости заметно приукрасит облик Тараза. Также состоялись и другие важные мероприятия с участием главы областной администрации. Нельзя не отметить, что на этой неделе исполнился один год с момента, когда нашу область возглавил Нуржан Нуржигитов. Директор консалтинговой компании Urban Living Рикардо Андреа Марини считает, что строительство архитектурных объектов и недвижимости заметно приукрасит облик областной столицы. Своим видением благоустройства Тараза он поделился с главой областной администрации Нуржаном Нуржигитовым. Данная компания работала над несколькими крупными проектами в крупных мегаполисах Казахстана, Алматы и Астане. Теперь выбор Рикардо Марини пал на город с более чем 2000-летней историей. Это Тараз, в древности располагавшийся на Великом Шелковом пути. По словам архитектора, важно сохранить и уделить внимание озеленению города. Кроме того, в областной столице расположены архитектурные и исторические объекты, являющиеся символом богатой истории края. Этот фактор играет немаловажную роль при создании условий для комфортного проживания жителей, не забывая при этом и о привлечении туристов. Рикардо Марини ознакомил акима области с планами по приданию Таразу нового облика. Глава региона отметил, что инициатива известного специалиста будет всесторонне рассмотрена. Глава областной администрации Нуржан Нуржигитов встретился с жителями территориального округа номер 11 Тараза. Главе областной администрации общественность подготовила ряд вопросов и пожеланий, среди них проблемы, касающиеся качества автомобильных дорог, возведения врачебных амбулаторий с общественным транспортом и озеленения микрорайонов. Остались актуальными вопросы касательно подачи питьевой воды населению территориального округа. На совещании глава региона внимательно выслушал обращения всех граждан и дал исчерпывающие ответы на иные вопросы, исходя из проводимой работы в области, и по некоторым вопросам возложил конкретные обязанности на ответственных руководителей и поручил принять меры в соответствии с нормами действующего законодательства. Что касается вашего округа, то мы берем во внимание каждый запрос. Такие вопросы, как общественный транспорт, свет, дороги, вода и другие коммуникации, обязательно найдут своего решения. По завершению встречи аким области провел прием граждан по личным вопросам. Аким области Нуржан Нуржигитов провел заседание инвест-штаба. С докладом о проделанной работе по привлечению инвестиций выступили аким Байзакского района Бахыт Казанбасов, руководитель областного управления энергетики и ЖКХ Кудайберген Корганбаев. В Байзакском районе завершаются проекты по производству железобетонных изделий, упаковок из гофрокартона, гранулированных комбикормов, строительству фабрики по переработке мяса птицы. Далее Кудайберген Корганбаев доложил о ходе реализации инвест-проектов в сфере альтернативной энергетики, поднял ряд вопросов и презентовал карту свободных мест для размещения объектов возобновляемых источников энергии. Аким области поручил усилить работу по привлечению инвестиций, оказать поддержку отечественным и зарубежным компаниям, а также решить актуальные вопросы совместно с центральными исполнительными органами. В регионе насчитывается 492 общеобразовательные школы, где обучаются тысячи детей. Какое качество знаний у детей, сколько аварийных школ, а также сколько учебных заведений откроют свои двери для учеников в этом году. В областной администрации состоялось заседание по этим и другим вопросам, какая работа подверглась критике в сфере образования.
На повестке дня 11 вопросов. Главной темой стала сфера образования. С докладом выступил руководитель областного управления образования, который рассказал о ситуации и проводимой работе в этой отрасли. В частности, он остановился на ходе реализации национального проекта «Качественное образование. Образованная нация». Ведется планомерная работа по реализации национального проекта «Качественное образование. Образованная нация». В этом национальном проекте представлены 4 направления, 5 основных обязательств, 15 эффективных индикаторов, в том числе связанные с управлением образованием, 4 основных и 12 эффективных индикаторов. На сегодняшний день со стороны управления выполнены и реализуются 11 индикаторов. Срок выполнения еще одного установлен до 2025 года. Также были затронуты актуальные вопросы. Например, дефицит школ, снижение количества аварийных объектов образования, увеличение безопасности учащихся, выделение средств на комплектование специальных кабинетов. В свою очередь, Нуржан Нуржигитов отметил, что решение данного вопроса будет принято и подверг критике некоторые моменты. У нас есть почти 500 школ, если я не ошибаюсь. В среднем счете у нас не хватает специалистов. Как мы поднимем уровень образования? Для начала мы должны повысить профессиональные качества самих педагогов. Если говорить о выделяемых средствах, то 60% областного бюджета направлено именно на сферу образования. У нас у всех есть обязательства, в первую очередь как у родителей и во-вторых как у государственных служащих. Согласно нацпроекту, постепенно в стране будет внедряться подушевое финансирование в полнокомплектных сельских школах, также будет рассмотрен вопрос повышения оплаты труда педагогов. В частности, в нацпроекте нашли свое предложение. Такие вопросы, как охват детей дошкольным воспитанием и обучением, сокращение разрыва в качестве обучения между городскими и сельскими школами, строительство школ для решения проблем дефицита ученических мест, создание безопасной и комфортной образовательной среды и так далее. Сегодня исполняется ровно год, как на должность акима области был назначен Нуржан Нуржигитов. 7 апреля прошлого 2022 года указом президента по согласованию с депутатами Маслихата Нуржан Мулдиярович взял бразды правления нашим регионом. Глава государства обозначил задачи в рамках реализации стратегии создания нового Казахстана и поручил приложить усилия для оперативного решения социально-экономических проблем населения. Что было сделано за этот год? Казахстан республикасының халқы мен президент алдында өз отанымды өркендетуге ісіне барлық күш-жігерім мен білімді жұмсауға, мемлекеттің конституция мен заңдарын қатаң сақтауға, Қазақстан халқына адал қызметке салтанатты түрде ант етемін. По меркам истории год – срок небольшой, но за этот период было сделано немало дел, проделана большая работа. Главное – это стабильный рост в экономике, поступление в налогах. Отмечается в повышении потенциала социума. Особенно в центре внимания была ситуация в сельской местности. Аким посещал районы, анализировал ситуацию, мобилизовал чиновников для устранения проблемных вопросов. Годовая деятельность акима совпала с политическими реформами. Прошел всенародный референдум, состоялись выборы президента, прошли выборы депутатов, мажилиса и маслихатов. Политическую кампанию жамбылцы завершили с хорошим показателем – высокая активность. Жители региона еще раз доказали свое неравнодушие в судьбе страны. Одной из главных задач, озвученных президентом, было повышение доходов населения. Эта задача успешно реализуется в нашем регионе. Продолжается проект «Аул Аманата». Объем выделяемых на эти цели средств увеличился. На первом этапе проекта по повышению бытовых доходов населения в Жамбылской области дополнительно открыто 2282 субъекта частного предпринимательства. На эти цели освоено 9,2 миллиардов тенге. Президент лично ознакомился с реализацией проекта. 3 февраля текущего года он посетил подсобное хозяйство жителей села Костобе. Инвестиции – это благо страны.
Одна из порученных президентом задач – это привлечение инвесторов с эффективным использованием потенциала регионов. Данная задача также находится в центре внимания акима области. Еженедельно на постоянной основе проводится заседание инвестштаба и расчет число заинтересованных и растет число заинтересованных инвесторов. К примеру, корейская компания построит теплоэлектростанцию в Жамбылской области. Возрожденный проект АСАР, направленный на сплочение людей и помощи нуждающимся, также успешно реализуется. Благодаря доброй инициативе растет число новоселов. Проект МИЭРМ, стартовавший на Жамбылской земле, продолжается. Оказывается, помощь и поддержка детей, оставшихся без попечения родителей, подросткам, воспитывающимся сегодня в детских домах. Аулиата Жастара – проект, принятый в качестве региональной программы реализации государственной молодежной политики в центре внимания главы региона. Одним из приоритетных направлений является надзор за исполнением на своем уровне государственных программ, предусматривающих повышение благосостояния населения. В течение года в регионе интенсивно велись работы по обеспечению чистой питьевой водой голубым топливом. Успешно реализуются государственные программы Нурлы-Жер, развитие регионов, аул Ельбесега. За год многие объекты, открытые акимом области, сегодня успешно продолжают свою работу. С повестки дня не сходят такие вопросы, как вовлечение жамбылцев в активные меры занятости, сохранение общественной стабильности, развитие сельского хозяйства, расширение предпринимательства. Прошлый год был наполнен знаменательными датами и памятными событиями. Общественно-политическая ситуация в регионе стабильная. Это главная ценность. Исполнительная власть привержена дальнейшей реализации задач, вытекающих из послания главы государства. Валихан Талгатов, Сарап Тайм. В областном центре продолжаются работы по благоустройству города, которые продлятся до конца текущего месяца. Также в Таразе были проведены ряд творческих мероприятий и вечеров. С 1 марта в Таразе начался двухмесячник по благоустройству и санитарной очистке территории города. В рамках массовой акции планируется проведение субботников вплоть до конца апреля. С наступлением весны в областном центре стартовали работы по озеленению. В парках, скверах, вдоль улиц и на других участках будут высаживаться различные виды деревьев, в том числе многолетние, декоративные и фруктовые. Эти деревья нам выделил акимат. Здесь у нас также посажены цветы. Мы все это делаем для наших детей. Мы привезли розы, многолетние цветы. Надеемся, что двор наш будет цвести. Также во всех округах областного центра на субботник вышли сотрудники учреждений и организаций, а также жители города. Кроме того, работники ЖСЛ «Ель-Тарас» вместе с горожанами посадили 136 саженцев ясеня, 58 сосен и 130 саженцев дерна. Всего на территории по улице Айтиева от проспекта Тулеби до улицы Кунаева было посажено 324 молодых дерева. Дизайнерлер карап, кушин бойында, өз егілген талдар бар. Дизайнеры все посмотрели, какие деревья есть на улицах. Потом вынесли предложение, какие деревья необходимо еще посадить, чтобы было красиво. По их предложению проводим работу. В сегодняшний день в областном центре высажено более 4000 саженцев различных видов и 2000 плодовых деревьев. Очередной субботник направлен на благоустройство Тараза, на то, чтобы наш город еще более преобразился, а также привить молодому поколению любовь к труду и природе. В целом работы по озеленению областного центра будут проводиться в течение 2 месяцев. В художественной галерее историко-этнокультурного комплекса «Древний Тарас» с 1 по 16 апреля проводится выставка «Оттепель», на которой представлено более 300 произведений живописи. В выставке участвуют 85 художников разных возрастов от 8 до 30 лет. Весеннее настроение передается в работах через колористическое решение. Название выставки «Оттепель» не случайно. Это и ожидание обновления природы, и способность увидеть момент смены времени года, трансформируя идею в готовую композицию. Желание почувствовать изменения и многое другое. Стоит отметить, что данный проект направлен на развитие детского творчества в городе Тарас. Здесь представлены интересные, яркие, современные и красочные работы учеников студии живописи «Арт Викасо». К слову, данной студии почти 5 лет. На данный момент в ней занимается более 200 учеников. Мы участвуем в проекте финансирования детских кружков и секции «Арт Спорт». И сегодняшнее мероприятие является
отчетным мероприятием. Это отчетная выставка по арт-спорту. То есть мы показываем, что наши ученики делали последние полгода. Стоит отметить, данная выставка – это отчетное мероприятие по проекту финансирования государством детских кружков и секции «Арт-спорт». За все время учащиеся сумели активно проявить себя в различных конкурсах на городском, республиканском уровне и международном уровне. Ежегодно 2 апреля, в день рождения великого сказочника из Дании Ганса Христиана Андерсена, весь мир отмечает Международный день детской книги. Так, в рамках праздника в одном из торгово-развлекательных центров Тараза прошло мероприятие под названием «Книга. Дивный мир». Само мероприятие было организовано областным управлением культуры, архивов и документации, областной детской и юношеской библиотекой имени Конаева и библиотекой для незрячих и слабовидящих граждан. Атмосфера была просто праздничной, улыбка не сходила с лиц взрослых и детей. Мы хотим показать, что книги читать не только полезно, но интересно и увлекательно. Таким образом, дети становятся духовно богаче и набираются знаний. Фестиваль украсили танцы творческих групп и персонажи сказок из мультфильмов. Мне все понравилось. Спасибо за такой праздник. Он удался. В завершении мероприятия библиотекари исполнили песню «Кель досам китапханага», а участникам были вручены специальные подарки. В Таразе прошел конкурс красоты «Үкілі ару». В конкурсе, организованном с целью воспитания и соблюдения национальных обычаев и традиций, а также пропагандирующего многогранность и мастерство, приняли участие 14 жамбылских красавиц. От обилия цвета и ярких костюмов рябило в глазах. Сцену заполнили 14 претенденток. По устоявшейся традиции девушки начали с приветствия, затем рассказали о себе. Далее каждая продемонстрировала свое мастерство. Кто-то удивлял членов жюри вокал, данными, кто-то техникой танца. Нашим институтом совместно с Ассоциацией деловых женщин был реализован большой проект – конкурс «Үкілі ару». Стоит отметить, что этот конкурс проводится уже не в первый раз. В нем участвовали представительницы в возрасте от 15 до 22 лет. Участницы соревновались между собой в 5 номинациях. Сейчас проходит конкурс, я рада участвовать в нем. Вначале я представила себя. В целом хочу сказать, что мне нравится увлекаться искусством. По итогам конкурса студентке первого курса Тарасского регионального университета Нурсулу Садин был вручен главный приз в размере 100 тысяч тенге. Участницам, занявшим первое, второе, третье места, были вручены дипломы и денежные сертификаты на общую сумму 600 тысяч тенге. В сельской местности насчитывается немало людей, которые активно поднимают свой родной аул и прославляют его. Один из них – житель Кордайского района Куанышбек Абдыкалыков. Стоит отметить, что в этом же районе удивительные эксперименты проводят школьники в стенах учебного заведения. Они выращивают тропические фрукты, содержащие большое количество полезных витаминов. О событиях в районах области в нашей следующей подборке. Агроформирование Жамбылской области приступили к весенне-полевым работам. Перед аграриями региона поставлена задача обработать 770 тысяч гектаров земли. В этом году фермеры Кордайского района собираются посадить различные сельскохозяйственные культуры на 136 344 гектарах земли. Земледельцы говорят, что постараются завершить сев в установленные сроки, ведь недаром гласит народная пословица, что один весенний день год кормит. Фермерскому хозяйству Азиз села Сары-Булак принадлежит около 3000 гектаров земли, 800 из которых в прошлом году были засеяны озимой пшеницей. Сейчас земля обрабатывается под яровой ячмень и кукурузу, другие сельскохозяйственные культуры и овощи. По словам главы крестьянского хозяйства, в последние годы наблюдаются проблемы с поливной водой. Поэтому крестьяне уже как 3 года перешли на капельное орошение. Технология бяросик капельного орошения. Вся технология, которую мы использовали на 400 гектарах, это капельное орошение. В этом году мы закупили все новое на 140 гектаров. Это на 40 гектаров свеклы и 100 гектаров кукурузы. В целом, в Кордайском районе планируется засеять 46 500 гектаров ярового ячменя и 8 000 гектаров кукурузы, увеличить площади овощных, бахчевых и масличных культур. И самое главное, в этом году планируется возобновить выращивание сахарной свеклы, которая несколько лет находилась в застое.
По указу главы государства, акима области, большое внимание уделили выращиванию сахарной свеклы. В нашем районе было запланировано около 500 гектаров. Крестьянские хозяйства подготовили для этого территории, приступили к вспашке. Приобретают семена. Стоит отметить, семена сахарной свеклы субсидируются государством. 40 тенге за килограмм выплачивается субсидии. Мы подготовили карту на 500 гектаров и на данный момент тесно работаем с крестьянскими хозяйствами. В весенних полевых работах в регионе задействовано более 1000 единиц сельскохозяйственной техники. Кроме того, 15 тысяч гектаров земли будут орошаться капельно-дождевыми системами с использованием водосберегающих технологий. В сельской местности насчитывается немало людей, которые активно поднимают свой родной аул и прославляют его. Один из них – житель Курдайского района Куанышбек Абдыкалыков. Фермер своим трудом достиг успехов в растениеводстве и животноводстве. «Без труда не выловишь рыбку из пруда». Данная пословица относится к Куанышбеку Абдыкалыкову. На сегодня у него насчитывается более 400 тысяч гектаров пастбищных угодий и более 1000 голов овец, для которых созданы все необходимые условия для организации зимовки и окотной кампании. Также фермер активно помогает пастухам на отгонных участках. Вот на них мы не жалеем кормов. Мы следим за их здоровьем и состоянием. Содержим, я думаю, в хороших условиях. Эта зима была снежной. Однако овцам был заготовлен достаточный запас кормов. Благодаря им ягнята за этот период выросли. Погода просто замечательная. Зима была суровая, но мы ее пережили. Овцам нравится здесь пастись. Куанышбек Абдыкалыков в 1998 году, то есть четверть века назад, основал фермерское хозяйство Аукаталак. Ему принадлежит 1200 гектаров сельскохозяйственных угодий. Сейчас на пастбище идет активная работа. Посень яровой ячмень. Также земля обрабатывается под посевы других культур. Все оборудование на ферме новое. Алты трактор жаңасын алдым, екі комбайн алдым жаңа. Мы взяли 6 новых тракторов и 2 комбайна. В этом году на 60 гектарах земель применим капельное орошение. В скором времени приступим к этому. Нам еще предстоит порядка 700 гектаров земельных угодий. Благодаря таким бизнесменам, которые развивают свое дело, села процветают, а жители получают рабочие места. Это показывает, что труд – залог успеха. Удивительные эксперименты проводят кордайские школьники в стенах учебного заведения. Они выращивают тропические фрукты, содержащие большое количество полезных витаминов. Тропические фрукты, которые зачастую привозят из-за рубежа, выращивают в средней школе номер 50 имени Аль-Фараби Кордайского района. Этим делом занялись вначале учителя. Здесь выращивают ананасы, гранаты, бананы, лаймы, лимоны, мандарины, которые мы обычно закупаем в магазинах. Это мое хобби – выращивание цветов и плодов. Насчитывается у меня 7 видов. Сама посадила 4 плода ананаса. Использую свои наработки при выращивании. Педагог Салтанат Кадырбаева загорелась идеей выращивать тропические фрукты благодаря социальным сетям. Она внимательно и досконально изучала все способы выращивания. По ее словам, ананас после 5 лет исследований здесь вырастили в течение 45 дней. Был ананас-то кот там расшипайда. Из 4 видов плоды пока дал этот фрукт. В интернете смотрела ролики, как их выращивать. Также я занимаюсь посадкой цветов. Учителя в 2 раза в неделю выделяют часы для обучения детей методом выращивания тропических фруктов. Ученики на сегодня освоили несколько приемов ухода за плодами. Мы с классом заботимся, ухаживаем и поливаем плоды. Далее мы обеспечиваем благоприятные условия для них. Даем доступ к солнцу для быстрого роста. Набираем воду в ведро и черноземом посыпаем. Также мы наблюдаем, чтобы растение не погибло. Ухаживаем за ним. Руководство школы планирует в будущем построить теплицу, чтобы увеличить производство. На данный момент локация и проект комплекса готовы. Баллар, узер, банан, ананас, хурма. Дети выращивают хурму, ананас, лимон, бананы, гранат. В планах у нас есть создание тепличных условий. Мы надеемся это осуществить в скором времени. В регионе наблюдается рост интереса к выращиванию цитрусовых. Стоит отметить, что подобные мероприятия позволят в дальнейшем увеличить интерес у школьников к развитию сельского хозяйства. Валихан Талгатов, Сарабтайм.
На уходящей неделе на брифингах в региональной службе коммуникации рассказали о централизации государственных закупок, итогах проделанной работы областного департамента экологии и профилактике конго-крымской геморрагической лихорадки. Все подробности смотрите далее. С начала года в общей сложности удалось сэкономить 1,4 миллиардов тенге. По государственным закупкам. Об этом сказал руководитель управления государственных закупок. В текущем году управление объявило государственные закупки по 1392 лотам. Из них 489 победителей. Договоры на 372 лота заключены с подрядчиками, зарегистрированными в нашей области, а на 117 лотов с подрядчиками, зарегистрированными в других регионах. Как известно, госзакупки – это длительный процесс между заказчиком и потенциальным поставщиком. Регламентированный законом со строгими правилами. Поэтому были предприняты следующие меры, чтобы максимально оптимизировать его. Государственные закупки через электронный магазин осуществляются на однородные товары общей стоимостью не более 4000 МРП. Электронный магазин, АО «Электронный финансовый центр», информационные системы, определенные как единый оператор в сфере государственных закупок, является omarket.kz. Конго-крымская геморрагическая лихорадка – это особо опасное инфекционное заболевание. Оно имеет весенне-летнюю сезонность, проявляется интенсивным кровотечением, отличается высокой летальностью. То есть при несвоевременном обращении за медицинской помощью больной может умереть. О начале эпидсезона конго-крымской геморрагической лихорадки и принимаемых мерах в Жамбылской области рассказали на пресс-площадке региональной службы коммуникаций. Основными переносчиками возбудителя данного заболевания являются иксодовые клещи, преобладающим механизмом заражения, укус клеща или его раздавливание при уходе за животными, а также возможно заражение и от биологических жидкостей больного человека. На территории области природный очаг конго-крымской геморрагической лихорадки расположен на территориях в 33 населенных пунктах Майнкумского, Таласского, Сарысуского, Жамбылского, Байзакского и Шуского районов. В 2022 году были выявлены и зарегистрированы два случая КГЛ. В этом году случаев КГЛ не зарегистрировано, но на настоящий период. Санитарно-эпидемиологической службы проводится ежедневный мониторинг с начала эпидсезона за обращением лиц. В целях недопущения заболеваемости среди населения и прогнозирования эпидсезона с марта месяца текущего года специалистами санитарно-эпидемиологической службы совместно с заинтересованными службами проводятся весенние полевые разведочные работы. Приведены в готовность медицинские организации на случай регистрации особо опасных инфекций для обеспечения своевременной изоляции и лечения больных в инфекционных стационарах. Развернуты карантинные койки. Создан необходимый резервный запас лекарственных противовирусных препаратов, дезинфицирующих средств, проводится обучение, тренировочные занятия с медицинскими работниками. На сегодня обеспечена готовность медицинских организаций, то есть в инфекционной больнице, в инфекционных отделениях выделены дополнительные карантинные койки для лечения таких больных, для лечения изоляции. Создан запас противовирусных препаратов, дезинфекционных препаратов. По области на сегодня зарегистрировано 36 пострадавших лиц от укуса клеща. Они на 14 дней взяты под медицинское наблюдение. По словам специалистов, работы по профилактике конго-крымской геморрагической лихорадки будут еще более активизированы. Отсутствие очистных сооружений сточных вод приводит к ухудшению качества питьевой воды для жителей близлежащих населенных пунктов Жамбылского района. Эти и другие работы областного департамента экологии за прошлый год подвели на брифинге в региональной службе коммуникаций. Как было отмечено в ходе брифинга, в рамках целевой программы по совершенствованию очистных сооружений и утилизации сточных вод в Таразе включены в перечень реализации 53 проекта. Еще в 2019 году по данному вопросу были разработаны технико-экономические обоснование и проект направлен на рассмотрение РГП госэкспертиза. Компании, госучреждения, которые образуют опасные отходы, например, это войсковые части, медицинские учреждения, различные больницы передают опасные отходы компаниям, которые не имеют лицензии. В этой связи в общем нами возбуждено 27 административных дел по сокращенному производству и была взыскана сумма 5,6 миллионов тенге. Растущие с каждым годом в населенных пунктах места размещения бытовых отходов не соответствуют санитарно-гигиеническим нормативам и негативно влияют на состояние окружающей среды. В регионе ведется работа по привлечению инвесторов для решения вопроса утилизации твердых бытовых отходов.
В прошлом году состоялась встреча с представителями компании «Хасанат Групп», а также Европейского банка реконструкции и развития по производству энергии путем сортировки, переработки, сжигания бытовых отходов. Также отмечаем, после ежегодных проверок РГУ «Гвардейская речь» перевела работу котельной с угля на электричество. Объем загрязняющих веществ в атмосферу снизился на 30%. То есть ежегодно мы, когда проверяли котельную, там было превышение. В этой связи им принято вот такое принципиальное решение. На сегодня все поручения комитета выполнены и ответы направлены в срок. В отчетном периоде рассмотрения обращений с просроченным сроком не было. Жалоб на рассмотрение обращений не поступало. Валихан Талгатов, Сарап Тайм. На этом наш выпуск подошел к концу. До скорых встреч. Берегите себя и своих близких.